Халык каһарманы Бахшан Эртаев 70-ке толды. Ауған соғысының ардагері мерейлі тойын туған жерінде дүркіретіп атап өтті. Еңбек жолын қарапайым сарбаз болып бастап, генерал-лейтенантқа дейін өскен ерді жұрты ұлықтап барлық сән-салтанатпен қарсы алды. Халк каһарманы Бахчан Эртаев взвод командирінен корпус командиріне дейін жүріп өткен санаулы сарбаздардың бірі. Ауған соғысының шиеленісіп тұрған шағында нағыз жауынгерге тән мінез танытқан. Ол аумалы төкпелі заманда еліміздің тыныштығы үшін тер төгіп, әскери доктринаны нығайтуға үлес қосқан тұлға. Әйгілі генералдың 70 жылдық мерейтойында жастарға әскери патриоттық тәрбие беру бағытында ғылыми-практикалық конференция ұйымдастырылды. Қалалық мәдениет үйінде салтанатты жиын өтті. Жерлестері батырға қазақы дәстүрмен шапан кигізіп, облыс әкімі құттықтады. Елі мен жерін сүйген, діні мен тілін қастерлеген батырдың өткен жолы өскелең ұрпақты патриоттық рухқа тәрбиелеуге тапсырыс дүние. Елдің амандығы мен қоғамның тыныштығы жолына арнаған батыр ағамызды мерейлі 70 жасымен шын жүректен құттықтаймыз. Батырдың тойы туған жері Жуалыда жалғасты. 91-де 678 әскери бөлімінің жеке құрамымен кездесуі өтті. Жуалыдан шыққан батырлар тақырыбында көрме ұйымдастырылып, аудандық мәдениет үйінде концерттік бағдарлама қойылды. Залда отырған бүгінгі әскерилерге де, ертең балдары армияға баратын солдаттардың аналарына да үлкен демеу, үлкен тәрбие деп ойлаймын. Осындай кездесулер болып тұру керек. Әулиеата өңірінің халқының атынан, әскерлердің атынан ағамызды құттықтаймын. Кіндік қаны тамған Ертай ауылына барып, ауылдастарымен жүздесті. Ауыл мешітінде Құран бағышталды. Жерлестері сый-сияпат жасап, генералға ат мінгізді. Руслан Бақтыбекұлы, Тимур Сейілхан, Жамбыл облысы, Хабар 24.